Құрметті ағайын, туыс, бауырлар, құда, жекжат, нағашы, жиен, бөлелер, әріптестер, дос жарандар, көршілер. Сіздерді асқар тау әкеміз Бақтияр мен аяулы анамыз Гүлнардың 60 жас мерейтойына және ұлдарымыз Заңғар мен Санжардың сүндет тойының қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Мекен жайымыз: Ордабасы ауданы, Шұбарсу ауылы, Жауқазын тойханасы. Той салтанаты 7 қазан 2023 жыл сағат 19.00-де басталады. Той иелері Бақтияр, Гүлнар. Келіңіздер, қуанышымыздың қадірлі қонағы болыңыздар. Қазағым.